Қызылорда облысы Қармақшы ауданында бил диқандар дән тепкен 1000 гектар жерден мүлдем өнім ала алмай қалуы мүмкін. Үйкені егінге орақ салу мерзімі бір апта бұрын басталғанымен, күріш егілген алқап әлі де су астында тұр. Шаруалардың айтуынша, біреулер тіршілік нәр өтетін қашыртқы арнаны әдейі бітеп тастаған. Кесірінен суда қалған күрішіміз көгеріп, жарамсыз болып барады деп ашынып отыр. Үлкен ұзырасының инженерлерінің каналлары ұзыра шығаратын, сол байланып қалған. Соның салдарынан осындай болып, жаңағы мынау су шықпай, соның дау айқай қырғын болып отыр осы күні. Қай кезде күрішкен су шығады, қай кезде ол орылады, оны әлі белгісіз. Жаз бойы тіршілік нәрінен тарыққан Ақтөбе ауылының шаруалары егінге орақ салар сәтте қиындыққа тап болған. Өйткені 1000 гектар алқаптағы піскен өнім суға бастырылып тұр. Бұған егістікке келген суды кері жіберетін қашыртқы арнаның жабылған себеп болған. Соның кесірінен ала жаздай төккен тер мен еткен еңбек зая кетіп, биыл өнімсіз қалатын болдық деп күйініп отыр күріш шеккендер. Ал ауылдағы жұрттың басым бөлігі осы шаруа қожалығында жұмыс істеп нәпақасын табады. Бұл жерде бір ұйымдасқан бір қылмыстың ізі бар. Бұл күрішті мінекен 3-4 күнде орақ түсетін жер, енді бұл 20 күн, 25 күн орақ түспейді. Сонда бұл биыл өзі сентябрь айы жаңбырлы болады деп тұр. Октябрьге ұласса, егер бұл жерден ешқандай өнім ала алмайды. Бұл мәселені тұрғындар аудан басшыларына бірнеше рет айтып барған екен. Алайда шенеуніктер дер кезінде іске кірісудің орнына уақытты созып жүріп алды деп ашынып отыр көпшілік. Ал әкімдік өкілдері қашыртқы арнаны көрші ауылдың шаруа қожалық иелері жауып тастағанын растады. Коллектор ашып тұр осы кезде. Су тарту енді уақыт керек деп тұрсын. Аудан акиматы білет, ол ана шаруашылықпен де жұмыс істеп, ол жақта да аштыруға жұмыс істедік. Оны жаптырып тастағаннан кейін тиісті облыстан комиссия келді, экология департаментінен келді, земельный инспекциядан келіп, ол кісіге қазір мемлекеттің тиісті заңды шарасын көріп отыр. Бөлім басшысы Ақтөбе ауылының егіншілері 3-4 күнде күрішке орақ салады деп сенімді. Бірақ шаруалар мұнымен келіспейді, өйткені алқаптың кебуіне де ұзақ уақыт кетеді. Сондықтан биыл шығынымыз ақталмаса, жауаптылардың үстінен құзырлы органдарға арыз жазамыз деп отыр. Абай Нұржанұлы, Информбюро, Қызылорда облысы.